Екінші тапсырма. Мына пікірлер дұрыс па? Анықтап көр. Бірінші пікір бізде 15 саны 5-тен 3 есе артық. Біз бұны тексеріп көреміз. 3 көбейту 5 тең 15. Біз бұл есепті анықтай алдық. Яғни бұл ақиқат пікір. Теңдеуді шешу дегеніміз оның түбірін табу. Яғни біз теңдеуді шешкен кезде x-ті, яғни белгісіз санды, яғни түбірді табамыз. Бұл ақиқат пікір. Біз бұны анықтай алдық. Кез келген шаршы тіктөртбұрыш болып табылады. Бұл ақиқат. Себебі кез келген шаршының төрт бұрышы бар. Бұл ақиқат. Енді келесі пікір бізде x 3 санынан кем. Бізде x белгісіз, сондықтан біз бұны анықтай алмаймыз. Яғни бізде астында сұрақ тұр, қандай жағдайда мұны анықтай алмайсың. Осы пікірді біз анықтай алмаймыз.